Ел жаңалықтарына қайта ойыссақ, Қазақстанға жыл сайын шетелден 1500 адам келіп емделеді. Бұл медициналық туризмнің дамып келе жатқандығын байқатады. Көрсеткіш жыл санап өсіп келеді. Бұл туралы 27-ші дүниежүзілік кардиоваскулярлық және таракалдық хирургтары қауымдастығының конгресінде айтылды. Басқосуға 1500-ден астам дәрігер қатысып жатыр. Оның 1200-ге жуығы шетелдік мамандар. Олар 3 күн бойы іс тәжірибе алмасады. Шеберлік сағаттарын өткізіп операцияға қатысады. Жүрек ауруы әлем бойынша бірінші орында, Қазақстандағы көрсеткіште осындай. Елімізде 5 жыл ішінде жүрекке 56 трансплантация жасалды. Медицина қызметкерлері бірінші кезекте жүрек қан тамыр ауруларының алдын алуға назар аудару керектігін айтады. Мақсатымыз ол алдын алу шаралар, әрине операцияға жеткізбей, кардиохирургиялық орталықтарға жеткізбей біз алдын алу шараларды енгізуіміз керек. Сонымен қазіргі күнде денсаулық сақтау министрлігінде арнайы кардио аурулардың еңгеру бағдарламаны енгізіп жатырмыз. Ол диспансердік учетте тұрған науқастармен тікелей жұмыс істеу, жұмыс көтеру. Солша жоба бойынша қазіргі күнде сол аурулардың арасында стационарға стационарлық емге түсетін саны 65%-ға төмендеп келе жатыр. Өз басым Қазақстанға осымен 3-ші мәрте келіп тұрмын. Алғаш рет 2011 жылы, 2014 жылы, одан кейін міне биыл Астанаға жол түсті. Әр сапарымда Қазақстан медицинасының қарыштап дамып келе жатқаны куә болам. Заманыме технологиядан қалыс қалу атымен жоқ. Әлемдік медицинаның деңгейімен бірдей, мамандар да білікті. Сіздерді мемлекет басшысы халықтың денсаулығын жақсартуға, адам өмірін ұзартуға баса мән береді. Соның бір айғағы дүниежүзілік конгрестің Қазақ жерінде өтіп жатқандығы дерек.